армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Қарағанды тұрғынының атынан оның келісімінсіз шағын несие рәсімделген. Жәбірленуші банкке 600 мың теңге қарыз екенін кездейсоқ білгенін айтады. Қарағандыда жолаушы тасымалдайтын 3 автобусқа қарулы шабуыл жасалды. Белгісіз біреулер бұзақылық жасап, пневматикалық қарудан оқ жаудырған. Қарағандылық кішкентай арулар Түркиядағы 2019 аруы халықаралық байқауынан жүлдемен оралды. Қарағанды тұрғынының атынан оның келісімінсіз шағын несие рәсімделген. Жәбірленуші банкке 600 мың теңге қарыз екенін кездейсоқ білгенін айтады. Қазіргі уақытта несие бойынша өсімпұл 12 есе артқан және әлі күнге дейін көбею үстінде. Шағын несие ұйымына қомақты қаржы қарыз екенін Қанат Досмұханов кездейсоқ білген. Оған банктердің бірі қара тізімде тұрғанын және несие берілмейтін туралы хабарлаған. Мәлім болғанда 2017 жылы шағын несие ұйымынан азаматтың атына 50 мың теңге қарыз рәсімделіпті. Қазіргі уақытта барлық пайызды ескере отырып, сома 600 мың теңгеге дейін өскен. Алайда Қанат бұл ақшаны алмағанын айтады. Я в этой организации ни разу не был. Мен бұл ұйымға ешқашан жүгінбедім. Осыны білгенде шыны керек шок болдым. 600 мың теңге деген аз ақша емес қой. Кейде таныстарыма WhatsApp арқылы жеке куәлігімді жіберемін. Ондай жағдай болып тұрады. Осыдан кейін Қанат Нұрсұлтан қаласынан несие берген ұйымның заңды мекен жайын тауып барады. Оның сөзінше қарапайым екі бөлмелі пәтер болып шыққан. Тіпті сайтта көрсетілген телефон нөмірі де жауап бермейді. Полицияға жүгінген ол өзінің жалғыз құрбан емес екенін біледі. Бүгінгі таңда полицияда үш алаяқтық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Бұл азда Елорда сотында дәл осы шағын несие ұйымына қатысты 26 азаматтың ісі қаралу үстінде. Клиенттер жасалған шарттарын жарамсыз деп танылуын талап етуде. Ең қызығы ұлттық банк сайтындағы микроқаржы ұйымдарын тізімінде аталмыш компания жоқ болып шыққан. Заңгер Илья Махловтың сөзінше бұл қазіргі таңдағы тиімді бизнеске айналып отыр. Насколько мне известно, этих микрокредитных организаций. Менің білуімше микрокредиттік ұйым ол тіпті тіркелмеген. Олар заңды түрде жұмыс істемейді. Адамдар аз мөлшерде несие алуға осындай алаяқтық ұйымдарға жүгінеді. Артынша осындай жағдайлар орын алады. Ендігі Қанат Досмұхановтың көздегені шағын несие ұйымына қатысты қылмыстық іс қозғалса екен дейді. Қазір азамат өзі сияқты алданып қалған адамдарды іздестіруде. Содан кейін ұжымдық шағым жазуға ниетті. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жолаушы тасымалдайтын 3 автобусқа қарулы шабуыл жасалды. Белгісіз біреулер бұзақылық жасап, пневматикалық қарудан оқ жаудырған. Қоғамдық көліктің айна терезелері сынғанымен, абырой болғанда жолаушылар дін аман. Оқыс оқиғаға қатысы бар адамдарды анықтау үшін шұғыл іздестірілу шаралары қолға алынды. Полиция департаментінің мәліметіне сүйенсек, оқиға кеше шамамен 7 уақытында 45-ші орам аялдамасында болған. Пневматикалық қарудан оқ жаудырып, қоғамдық көліктердің терезелері сынған. Тәртіп сақшылары нөмірі 45-ші автобуздан диаметрі 4,5 мм болатын метал шар тәркілеген. Абырой болғанда зардап шеккен ешкім жоқ. Аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта полиция күдіктілерді анықтау және ұстау бойынша шаралар қабылдауда. Аталған факты бойынша бұзақылық бабына сәйкес қылмыстық іс тіркелді. Бүгінгі таңда күдіктіні анықтап ұстау жөнінде кешенді іс-шаралар жүргізілуде. Ішкі істер министрі тапсырмасымен облыстық полиция департаменті қыркүйектің 10-17 аралығында автобус жедел алдын алу шарасын өткізуді жоспарлауда. Онда қоғамдық көліктердің техникалық деңгейі және жүргізушілер мен кондукторлардың біліктілігі мен жолаушыларға қызмет көрсету сапасы тексерілмек. Сондай-ақ шараға қоғам өкілдері және сала мамандары қатысады.
Акцияға облыстық көліктік бақылау инспекциясы мен көлік прокуратурасы, экология басқармасы, төтенше жағдайлар департаменті мен қоғам өкілдері қатысады. Онда жол қауіпсіздігін сақтау мақсатында автокөліктердің техникалық сапасы және жұмыскерлердің денсаулығы тексеріледі. Негізінен автобустар дабылдықта белгілі мөлшерден асырмауы тиіс. Рейд ашық жүргізілу үшін қоғам өкілдерін журналистердің өтінішімен қостық дейді полиция қызметкерлері. Проведение данного оперативно-профилактического мероприятия. Жедел алдын алу шарасын өткізуде журналистер қоғам өкілдерінің болуында ескерткен. Полиция департаменті халықпен диалог жүргізуге дайын. Рейд барысында жол-көлік ережесі бұзылса да, экологиялық мәселелер болса да, тексеріс ашық жүргізіледі. Біз сіздермен ашық жұмыс жүргізуге әрдайым дайынбыз. Полиция департаменті өткен жылдан бері 10 рейд жүргізіп, 120-дан астам қоғамдық автокөліктерді тексерді. Онда 50-ге жуық жүргізушінің тиісті жол-көлік ережелерін сақтамаған белгілі болды. Оларға 2 айлық есеп көрсеткіштен бастап айыппұл салынды. Сонымен қатар комиссия құрамындағы экологтар мен мамандар автокөліктердің экологиялық талаптарға да сай болуын қадағалайды. Вот мы, получается, в маслихате состоим, вот и экологи состоят. Біз маслихатта экологтар, жергілікті полиция бар, бәріміз мәселен сонда талқылаймыз. Ал рейд кезінде біз көліктердің техникалық жағынан бақылаймыз. Негіз автобустар жыл сайын техникалық бақылаудан өтеді. Ол техникалық бақылауды бәсекелік деңгейде жекеменшік мекемелер өткізеді. Оларда көліктерден ауаға бөлінетін газдың мөлшерін, түтіннің шығуын тексеретін құралдар болса да, ол жағына аса мән бермейді. Полиция қызметкерлерінің пікірінше шара аясында жолаушыларға қызмет көрсету мекемелерінің басшыларымен, еңбек ұжымдарымен жиын өткізіліп, жолаушыларға қызмет көрсету мәселелері қаралады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ақтоғай ауданында Балхаштың 5 тұрғыны заңсыз аң аулады деген күдікпен ұсталды. Полицейлер браконьерлердің қос көлігінен 4 дорба арқар мен бұлан етін тапқан. Тіпті олардың аңшылыққа арнайы рұқсат қағаздары да болмаған. Сондай-ақ тексеру барысында 8 ұңғылды мылтық пен пышақтар тәркіленген. Қазіргі уақытта аталған факт бойынша заңсыз аң аулау бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Оныншы қазан кәсіп одақтар күні. Осыған орай шаһарымызда арнайы конференция ұйымдастырылды. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Алмаз Айдаровтың басшылығымен өткен жиында кәсіподақ ұйымдарының экономикалық дамудағы және әлеуметтік мәселелерді реттеудегі рөлі талқыланды. Кәсіподақтың басты міндеті еңбек адамының құқығын қорғап, әлеуметтік әділеттілікті талап етіп, еңбек туралы заңның дұрыс жүзеге асуын қадағалау болып табылады. Дәл осы ұйымдардың қызметі бүгінгі дөңгелек үстелде талқыланды. Аймақ басшысының орынбасары Алмас Айдаров соңғы жылдары ел экономикасын дамытуға көп көңіл бөлінгендігін, әлеуметтік мәселелер артта қалып, жағдай күрт өзгергендігін атап өтті. Сондай-ақ әлеуметтік мәселелерді шешуге кәсіподақ ерекше үлес қосқандығын тілге тиек етті. Кәсіподақтар әлеуметтік мәселелер шешуге, ел экономикасын дамытуға орасан зор үлес қосып келеді. Сондай-ақ ұйым мүшелері жұмыс берушімен де, қызметкерлермен де жақсы тіл табысады. Менің ойымша кәсіподақтың жұмысын әрі қарай дамыту керек. Барлықтарыңызды мерекемен құттықтаймын. Қазақстанның кәсіподақ қозғалысы өз бастауын 20-шы ғасырдан алған. Алғашқы кәсіподақ осы арқа жерінде 1905 жылдың 6 желтоқсанында құрылған. Бүгінгі күні Қарағанды облысының кәсіподағы осы жұмыстарда үлкен тәжірибеге ие. Мерекеге орай ұйымдастырылған жиында аталған саланың үздік мамандары мен ұзақ жыл еңбек еткен ардагерлері марапатталды. Солардың қатарында Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрының кәсіподақ төрайымы Асылзада Ахметқалиева да бар. Асылзада ханым ұйымда 10 жылдан аса уақыт жұмыс жасап келеді. Себебі мен актерлермен бірге жұмыс жасаймын, ұжыммен бірге жұмыс жасаймын. Олардың қал жағдайын біліп тұрамын. Мысалы, өмір болғасын неше түрлі жағдайлар болады, қуанышы болады, қайғысы болады, мерекелері болады. Сондайлардың бәрінде мен олармен бірге жұмыс жасаймын. Біздің театрдың ұжымы өте риза. Осы кәсіподақ орталығына жалпы біздің жұмыс жасағанымызға өте риза. Мен осы тапсырайын деп жаңағы кейде айтамын ғой, мен енді тапсырайын деген жоқсыз ұқсап біздің театрда ешкім жасаған жоқ, кәсіподақты былай жақсы жұмыс жасаған жоқ деп менің көзіме де сыртымда да солай айтып жатқасын. Олардың ризашылығы маған әрине көңіліме демеу, қуанамын да. Олардың жағдайларын тоғызып тұрсам мен ол үшін мысалы мен мақтанамын.
Естеріңізге сала кетейік, кәсіподақ қозғалысының мәртебесін арттыру мақсатында Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі ақпан айында кәсіподақ күнін белгілеуді ұсынған болатын. Ал мамыр айында үкімет тиісті түзетулерді қабылдап, арнайы мереке күнін белгіледі. Енді биылдан бастап 10 қазанда елімізде кәсіподақтар күні аталып өтіледі. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық кішкентай арулар Түркиядағы 2019 аруы халықаралық байқауынан жүлделі оралды. Сұлулар сайысына Оңтүстік Корея, Америка, Оңтүстік Африка сияқты 30 мемлекеттен 50 үміткер қатысқан. Бодрум қаласындағы қыз сыны бірнеше жас ерекшілік бойынша өткізілді. Алина Батырхан 8 жаста. Бодрумда халықаралық 2019 аруы байқауында 8-10 жас аралығындағы сайыста өз санатында жеңімпаз атанды. Алина Қазақстан жайлы бейнетаныстыру дайындап апарып, 50 үміткердің ішінде телеарна жұлдызды 2019 Селена атты аталымын ұтып алды. Өз санаты бойынша кішкентай ханшайым 2019 бас жүлдесіне ие болды. Конкурс проводился в Турции. Байқау Түркияда өтті. Біз ол байқауға бір ай дайындалдық. Мен онда өз өнерімді көрсеттім. Мен 30 елден қатысқан 50 қатысушының ішінде жеңімпаз болдым. Онда бас жүлде кішкентай ару, орт ханшайым атағын жеңіп алдым. Мен онда түрлі костюмдерімді киіп сахнада көрсеттім. Алина Батырханның анасының айтуынша, сайыс өз елің жайында бейне таныстыру, өз өнер және костюмдарын көрсету сияқты үш кезең бойынша өткізілген. Арулар додасына артылай модельдік агенттігінің қолдауымен барған. Алина бүгінде 92-ші гимназияда оқиды. Бұны алдында біз осы 2018-де мини-мисс Азия болған Алматы қаласында. Сол жерден супер звезда Азии деген титул алып келген болатынбыз. Сосын осы 2019 наурыз айында мини-мисс Караганда конкурс болды. Сол жерде мини-мисс Изюм титулын ұтып алған болатынбыз. Содан кейін мен осы конкурсқа барып тұрмыз. Дәния Берікбай 6 жаста, Жаңарқа ауданында тұрады. Байқауға әпкелер дайындапты. Әпкесі Мәдинада халықаралық жарыстардан жүлделі оралған екен. Дәния өзде үнем аудандық шараларға қатысып жүреді. Түркияда халықаралық байқауда Дәния да өз санаты бойынша бас жүлдеге ие болды. Менің адым Берікбай Дәния. Мен алтамын. Өзі көп балалар болды. Олар өз Оны жерін көрсетті. Мен биледім павлин. Дәния бұған дейін облыстық арулар байқауына қатысып, Қарағандының кішкентай аруы атағын жеңіп алған. Бұл байқауда билеген фламинго биі қазыларға ерекше әсер етті дейді әпкесі. Біріншісінде видеоролик болды. Өз-өзін таныстыру, қай елден болады, немен айналысады, қай жерден, оның бәрін қазақша да, орысша да, түрік тілінде де айтып берді Даниямыз. Егер видеороликті көрсетсек, ол жерде атпен біздің келі үлкен Қарағанды облысының Жаңарқа ауданында түсірілді. Өзімізде риза болдық, түріктің халқына да өте ұнады. Бодрумдағы арулар байқауы 6 және 30 жас аралығында 4 жас ерекшеліктері бойынша өткізілген. Бұл сайыста қарағандылық 4 қыз бала кішкентай ханшайым атанса, 18-30 жас аралығында қазақстандықтар алдыңғы орыннан көрінген. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық кітапханада Жүсіпбек Елібековтің 115 жылдық мерейтойына орай арқа әнінің алтын бәйтерек атты шығармашылық кеш өтті. Мәдени шараның көркін ашып, сырға толы естеліктермен бөліскен журналистика ардагері Назипа Асқарова қонақ болды. Назарға әншінің шығармашылығына арналған кітап көрмесі ұсынылып, әуезді әнмен жалғасты. Арқа әнінің ақтангері атанған Жүсіпбек Елебековтің мерейтойына арнайы келген көзін көріп, дәмдес болған Астаби ағамыз да өзді әнін шырқады. Абай өлеңін Жүсіпбектен артық ешкім айта алмайды деп, әншінің өнегелі өмірі мен тағылымды өнер жолы турасында баяндады. Бір министрлер кімді әуезді қонаққа шақырады ғой. Сонда оғысы сол ашық адам арамдығы жоқ, осы үйде осы қонақты түспек бар ма деп сүйдепті. Содан әні министрлер ұялып, екінші
Тара өз шақырғанда түспекті қосы шақыра деген. Оғысы өз ол өліңді айттырып, бір жаққа алға саяқатқа қамендіріп баға шықса, сөкенің домбырасымен қосалы шыға деген. Сонда оғысы айтатын көрін, абайдың өліңін түспекті артық шықма айтанмайды. Өнердегілер екі түрлі болады. Олардың бірі өнердегі өзін сүйсе, екіншісі өзіндегі өнерді сүйеді. Жүсекенді мен соның соңғы тобына жатқызар едім деп, жестандай әншінің жары Хабиба Елебекова өз пікірін қалдырып кеткен. Әншінің ауылдасы Назипа Асқарова Хабиба апамыздың 100 жасқа қараған шағында кинофильмге түсіп, еш мүдірместе Мағжанның өлеңін жатқа айтқан тілге тиек етті. Жап сұлу адам болатын, текті жердің қызы, олай дейтінім, жасы жүзге келгенше бірде бір рет өзінің ақылесін жоғалтқан жоқ. 98 жасының өзінде бұл кісі кейінде қазақ фильм шығарған бір жансал кинофильмінде үлкен бәйбішенің ролін керемет ойнап шықты. Өзі жүзге келді, жүзге келгендігін Мұхтар Әуезов атындағы қазақ драма театры атап өтті. Бүгінгі шара жерлесіміздің өскелен ұрпаққа қалдырған шығармашылығын баяндау мақсатын дөтті. Осыған сай, кеште Жүсіпбек Елебеков атындағы байқаудың лауреаты Медет Осатаев дәнін шырқады. Дәстүрлі әнші қазақ өнерін ұлықтап, өзі де өнері де ерек әншінің әндерін бойына сіңіріп, үлгі тұтатынын жеткізді. Жүсекенің енді айтар болса, ол кісі барлығымызға осы ән арқа өңірдің жалпы қазақ әнінің жеткізуші, аманатын жеткізуші тұлға ретінде қалған кісі ғой. Барлығымыз сол кісінің ән айту мақамында, сол кісінің ән айту шеберлігінде үйреніп, сол кісіден тәлім алған ұстаздардың алдын көрдік. Шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтті. Кеш бағдарламасы қызықты қойылым, әуезді ән, күмбірлі күймен жалғасын тапты. Айнұр Шалғынбай, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Бірінші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.